Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Адам баласының адам тарихындағы ең ұлы кездесу. Бұл ең ұлы кездесу біздің пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен және Халил Ибрахиммен болған алейхиссалам арасындағы кездесу. Әлбетте бұл екі жаратылыстың арасындағы кездесу, яғни екі Халилдің, екі Аллах тағаланың сүйікті елшісінің кездесуі. Және бұл жерде маңыздысы осы екі ұлы пайғамбардың арасында, осы екі пайғамбардың арасында қандай сөз болды? Маңыздысы осы. Бұл жердегі ең ұлы кездесу деп отқанымыз екі пайғамбардың кездесуі. Және бұл жерде пайғамбар саллаллаху айтады, Ибн Масудтан келген хадисте Ибн Масуд айтып отыр, пайғамбар саллаллаху айтып отыр дейді, қала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалама, қала Расулуллах, Аллахтың елшісі пайғамбар саллаллаху айтып дейді, лақиту Ибрахима лайлата усрия би. Лақиту, мен Ибрахимді көрдім дейді. Лайлата, түні дейді, усрия би, мені көтерген түн дейді. Яғни миғраж күні, миғраж түні яғни. Фақола, бұны Ибрахим айтып отыр, пайғамбар саллаллаху. Фақола, я Мухаммад, ей Мухаммад деп айтты дейді. Уқри умматака минни салам, үмметіңе менен сәлем айт дейді. Ибрахим алейхиссалам пайғамбар саллаллаху айтып отыр, үмметіңе менен сәлем айт дейді. Уахбирхум аннал джанната тойбату турба. Ахбирхум, оларды хабардар ет дейді. Аннал джанната, шында жәннат, тойбатул турба, оның топырағы тойба, игі дейді, таза дейді, игі дейді. Адбатул ма, оның суы дейді, адба дейді, тәтті дейді, құнарлы дейді. Ва аннаха қиан, және ол дейді жәннат, ва аннаха, расында ол қиан, ол кең дейді, ауқымды дейді жәннат. Мустауин дейді арабша, кең, ауқымды, көлемді деген мағынада сөз. Ва анна ғарасаха, және оның егістігі дейді, жәннаттың егістігі дейді. Субханаллахи, валхамдулиллахи, ва ла илаха иллаллаху, валлаху акбар. Енді Ибрахим алейхиссалам айтып отыр. Осы сипаттарды айтқаннан кейін жәннаттың оның егістігі субханалла дейді. Валхамдулилла, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар дейді. Яғни осы сөздерді айтқан кезде, Аллахты пак дегенде, Аллахқа хамд айтқан кезде, Аллахтан басқа илах жоқ деп айтқан кезде, Аллах ұлы деп айтқан кезде, осы сөздер айтылған кезде жәннатта сол айтқан адамға не? Соның несі егіледі? Оның жаңағы егістігі егіледі екен. Енді бұл екі пайғамбардың арасында болған ең ұлы кездесу және Ибрахим Халилдің бізге хабардар еткен хабары, пайғамбар саллаллаху соны бізге жеткізіп отыр. Енді Ибрахим алейхиссаламды Құранда Аллах тағала не дейді? Уаман ахсану динан мимман аслама важхуху лилла дейді. Кім сондай жақсы діндар адам бар ма дейді. Аслама важхуху лилла, ол өзінің жүзін Аллахқа бет бұрды дейді. Аллахқа қаратты дейді. Вахуа мухсин дейді, және ол жақсылық жасаушы дейді. Ваттаба миллата Ибрахима ханифа. Ваттаба, және ол Ибрахим ханифтің милласына ерді дейді. Яғни осы исламды Аллах тағала Ибрахимнің несі деп тұр? Милласы деп тұр. Исламды Ибрахимнің діні деп тұр. Яғни ханиф дін, бұл таухидтың діні, ширктен бет бұрып, тек жалғыз Аллаға ғана арналған, адам баласы бетін бұрған, бетін қаратқан дін, бұл не? Ханиф дін, ислам дін яғни. Енді аяттың жалғасы. Ваттахазаллаху Ибрахима халила. Ваттахазаллах, Аллах тағала Ибрахимді халил қылып алды дейді. Халил деген сөз, бұл махаббаттың ең биік несі? Шыңырау шегі. Аллах тағала Ибрахим алейхиссаламды қалай жақсы көреді? Ең жақсы көрумен жақсы көреді. Сол сияқты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах тағаланың сүйікті құлы болып табылады. Сол сияқты келесі аятта Аллах тағала айтады. Сумма аухайна илейка аниттаби' миллата Ибрахима ханифа. Сумма, содан кейін
аухайна илейк, біз саған уахи еттік дейді. Аниттаби миллата Ибрахима ханифа, сен Ибрахимнің дініне ер дейді. Ума кана минал мушрикин, және ол мүшриктерден болған жоқ дейді. Бұл жалпы Аллах тағаланың Ибрахим алейхиссалам туралы Құранда айтқаны. Сол сияқты фаттабиу миллата Ибрахима ханифа, фаттабиу, бұл жерде барлық жалпы әмір түрінде айтып тұр. Фаттабиу, еріңдер дейді. Миллата Ибрахима ханифа, ханиф Ибрахимнің дініне дейді. Ума кана минал мушрикин, ол мүшриктерден болған жоқ дейді. Адамзат баласындағы қандай бір кездесу болсын, қандай адамдардың арасындағы, барлығы ол маңызды емес. Барлығының не? Осы кездесудің алдында ешқандай құны жоқ. Неге? Өйткені Аллах тағаланың ең ұлы екі пайғамбары кездесіп, және Ибрахим халилдің айтқаны бізге маңызды. Не дейді? Жәннаттың егістігі ол субханаллах, вальхамдулилlah, ва ла илаха иллаллаху, валлаху акбар дейді. Маңыздысы осы. Барлық нәрсені осы нәрсемен өлшеуіміз керек. Аллаху тағала а'лам.